армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Бірлесе білген ел бәрін женет. Әлемді алаңдатқан коронавируспен күресте елбасы халқына демеу берді. Қазақстандықтарға мақала арнап, мемлекетіміздің бұл сынақтан да аман шығатынына сенім білдірді. 30 жылға жуық халқына бас болып, Қазақстанды әлем аренасына шығарған Нұрсұлтан Әбішұлы тәуелсіз еліміздің қалыптасуын тілге тиек етті. Тоқырау жылдарындағы тығырықтан, экономикалық дағдарыстар мен түрлі сынақтардан сүрінбей өтуіміздің кілті ынтымақта, тұтастық, тұрақтылық кепілі деді. Сөз соңында Нұрсұлтан Назарбаев ұлт денсаулығы мен мемлекет қауіпсіздігі бір-бірімен етене егіз ұғымдар. Мемлекет бұл қиындықтан шығу үшін қолдан келгеннің бәрін жасайды және тиісті шараның барлығын атқарады. Бірде-бір адам еліміздің ешбір азаматы қамқорлықсыз қалмайды деп атап өтті. Біз бір тұтас ел, бірлігі берік жұртпыз. Мен әрқашан халқыммен бірге болғанмын. Бұл жолы да сіздермен біргемін. Біз біргеміз. Қиындыққа қайыспай, белімізді бекем буып, береке бірлігімізден айырылмайық. Сонда ғана біз қастерлі тәуелсіздігімізді сақтап, Қазақстанда мәңгілік ел болуға лайық дей аламыз. Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы. Облыстағы тәжік ауған соғысының ардагерлері қайырымдылық жасады. Республикалық «Біз біргеміз» жобасы аясында Талдықорғандағы әлеуметтік көмекке мұқтаж бірнеше отбасыға азық түлік үлестірді. Олар бұл істі ерікті жастармен бірігіп жасады. Жалпы әлеуметтік көмек алушылардың қатарында ардагерлер көп балалы, аз қамтылған жанұялар мен ерекше күтімді қажет ететіндер бар. Жомарт жандар тарапынан көрсетілген бұл көмекке тұрғындар ризашылықтарын білдірді. Орай келгенде тәжік ауған қақтығысының қатысушылары көмек алушылардың көңілін серпілтіп өзгелерді мұндай игі істі қолдауға шақырды. Тәжік ауған ардагерлерінің атынан қайырымдылық қорын жасап жатырмыз. Жастар саясатымен бірігіп, бұл кісілерден біз негізі қайырымдылық көрсететін адамдарды сұрадық. Алда бұндай іс-шараларды біз жалғастырамыз деп үміттенеміз. Көп балалар әлі қосылып үлгермей қалды. Енді біз мына коронавирус несінен аман есен өтейік. Барлық елімізге, халқымызда тыныштық тілейміз, амандық болсын. Бұндай қиыншылықта бәріміздің басымыздан кетеді ғой, оғанда шыдаймыз. Бір ай ма, екі ай болып отырса да үйде отыра береміз бала шағамыз деп. Бәрі жақсылық болсын, деніміз сау болсын, бәріміздің бала шағамыз аман болсын. Осындай бірге көтерген жүк жеңіл дейді ғой, сол сияқты жүгіміз жеңіл болсын. Сіздерге көп-көп рахмет. Облыстық спорт басқармасының қызметкерлері бірігіп қайырымдылық акциясын өткізді. Төтенше жағдай кезінде сала мамандары көмекке мұқтаж отбасыларын азық түлікпен қамтамасыз етті. Жәрдем алғандар қатарында көп балалы жанұялар мен спорт ардагерлері және жалғыз басты аналар да бар. Қайырымдылық ізгі амал, қайырын қаншама адам көреді. Осылай деген облыстық спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаев ұсынысын тастаған. Бастаманы өңірлік сала мамандары бір кісідей қолдады. Нәтижесінде 100-ге жуық көмекке мұқтаж отбасына азық түлік қоры жиналды. Әрқайсысы жаңағы алған заттарымыздың саны сомасы жеті бір 20-25-30 мың көлемінде. Енді кәрі әркім өзінің азаматтығын білдіру керек, жағдайы жақсы. Мысалы қалталы азаматтар осындайда өздерінің жаңағы ізгі ниеттерімен елге көмектесу керек, жағдайы жоқ адамдарға. Басқа жаңа осындайда ауызбірлік болмаса, біз мынандай қиын жағдайдан шыға алмаймыз деп ойлаймын. Сондықтан ауызбірлік болу керек, жаңағы бірлігіп жеңеміз бұл жаңағы дертті. Сала мамандары азық түліктерді тізімдегі адамдардың үйді-үйіне жеткізіп берді. Жәрдем көрсетілгендердің дені спортқа қатысы бар отбасылар. Мәселен, Құрмет хандар әулетінде 6 бала өсіп келеді. Оның екеуі, яғни Азамат пен Бекзат, джиу-джитсудан облыстық жасөспірімдер құрамасының мүшесі. Әкелері қайтыс болған, анасы Майрагүл оларды жалғыз өсіріп отыр. Мінекі бізге енді көмектесіп келіп жатқан екенсіздер, рахмет сіздерге. Күтпедік, тосын сый болды енді. Мына індетке байланысты енді осы халқымыз аман болсын, осы аман есен елдеріміз тыныш болып, осы індеттен аман есен шығайық. Рахмет сіздерге өстіп көмектесіп жатқандарыңызға. Ал Нүкешевтер отбасының 7 баласы бар. Елімізде қауіпсіздік шаралары күшейген сәтте отағасы Нұрлан уақытша ақсыз демалысқа шығып қалған еді. Олар үшін бұл жәрдем тосын сый болды. Дорба тола мөшек-мөшек азық түлікті көргенде қуаныштарын жасыра алмады. Төтенше жағдай кезінде көрсетілген көмекке риза.
спорт комитетін жасалған шарасына үлкен рахмет айтам. Үлкен алғыс айтам осындай көп балалы отбасыларға. Бізді қолдап, көмек беріп тұрса, одан аса тағы не керек бізге. Мемлекетіміз тыныш болсын, арқашанда. Облыстық спорт басқармасы қызметкерлерінің қайырымдылық акциясы мұқтаж жандар үшін үлкен қолдау болды. Қазіргідей қысылтаяң кезде ел болып бірлік пен ұйымшылдық таныту өзгелерге де үлгі болса дейді сала мамандары. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 7 адам тіркелді. Олардың үшеуі Қызылорда, біреуі Ақмола, біреуі Маңғыстау облысында анықталды. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 709-ға жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 54 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 7 адам көз жұмды. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1,5 миллионға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 83087 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 308653 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген. Негізгісі АқШ елі. Құрама Штатта коронавирус жұқтырғандар саны Испаниядан асып түсті. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 18 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 534, Қырғызстанда 270, Ресейде 8672 жағдай тіркелген. Енді өзбекстандықтар кіммен кездескенін күнделікке жазып отырады. Елдің бас прокуратурасы осындай өтініш білдірген. Аталған шара адамның бойынан коронавирус инфекциясы табылған жағдайда байланыста болғандарды жедел анықтау үшін қажет дейді. Бұл ұсынысқа мемлекеттік комиссияның шұғыл штабы да қолдау білдірді. Қазір бұл елде вирусты жұқтырғандар 500-ден асқан, 100 мыңнан аса адам карантин режимінде. Індет ошағы Ухан қаласы карантиннен азат етілді. Бұл қала қаңтардың 23-нен бастап 76 күнге қатаң режимде жабылған еді. Енді мұнда әуе, құрлық және теңіз арқылы жүретін көлік қозғалыстарының жұмысы жанданады. Бүгін қала әуежайынан 10 мың жолаушы легін тасымалдайтын шамамен 200-ге жуық рейс ұшатын болады. Алғашқы ұшақ Хайнань провинциясындағы Санья қаласына қонады. Ал кеше көлік қозғалысын тежеу үшін орнатылған барлық бөгет алынып тасталды. Дегенмен қауіпсіздік шаралары әлі де қатаң бақылауда. Ақшта карантин кезінде зейнеткерлер уақытын бос өткізіп жатқан жоқ. Олар сальса бейін онлайн үйреніп жүр. Хореограф Лола Харамильо зейнеткерлер зерікпес үшін биді интернет арқылы үйретеді. Оның әр қимылын камера арқылы зейнеткерлер қалт жібермейді, тіпті бірге билейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Біз өздеріңізбен 20:30-да тікелей эфирде қорытынды жаңалықтарда қайтадан қауышатын боламыз.